Қымбатты қазақстандық бауырлар, мен Әсия Омаровна, мен жол апатынан ұшырап, мүгедек арбасына отырып қалғам 95 жылдан бері Алматыдағы ортопед протезный заводта. Мынау Елизаровтың аппаратымен қимылдап, мына екі балдақсыз тұра алмайтын, жүре алмайтынмын. Балдақ болмаса. А міне жерді, мына блоктың арқасында қазір бөлмеде таяқсыз мінекей жүріп жүрмін. А сыртта жүргенге әлі қорқақтаймын енді, ол несін жасырайын. Bir жерде болмаса, бір жерде тағы тайғанап жығылып қалсам, аппаратым сынып қалса. Қанша болды ішкеніңізге? 6 қазан айының 6-сынан бастап ішіп жатырмын. Қазан айының 6-сынан бастап мінекей. Енді өзіңіз қалай сезініп жатсыз? Сезімім енді сөзбен айта алмаймын. Сөзбен жеткізу. Және менің сахарым бар еді, сахармен диабет. Сахарым ағынан жемейтінмін, қамыр ауқатты қорқақтайтынмын, қаранан жейтінмін. Қазір ағынан да жеймін, лепешка да жеймін, нанға варенье жағып жейтін болдым. Азанда сахарымды тексерем, 6-5, 6. Керемет, жақсы. Керемет. Ем болсын, ем болсын. Сонан кейін, мынау желкемде мынандай өркештей не бар еді. Астрахань дейміз ғой. Сол өркешім тарады мінекей. Енді халқымды, елімді, жұртымды бұл медициналық не ғой, мұнда ешқандай химикат жоқ. 189 шөптің құрамынан жасалынған екен. Мен алғашқысында сеніңкіреген жоқпын. Өзім осылай не қылмайынша. Енді көзім жетті. Енді қалай сенбеймін. Сенбеске амал жоқ. Рахмет. Өте керемет. Сіздерге рахмет.